31 жастағы кристина старицынаға шығыл түрде қаражаттық қолдау қажет күрделі емдеу курсынан өту үшін оған жомарт жандардың көмегі керек кристина старицына ерікті белсенді мейірімді жан адал дос ретінде танымал студенттік жылдары ол құрбыларымен бірге қарағанды техникалық университеті жанындағы Ахнет жастар қайырымдылық үйімін құрған қарағанды облысы бойынша тоғыз балалар үйіне қарттар және мүгедектер үйіне қолдау етті Үйім екі адамнан жүздеген адамға дейін өсті ал қазір мыңдаған студенттер бар бірақ қазіргі уақытта кристинаның өзі көмекке мұқтаж адамдардың қатарында врачи давали дәрігерлер болжамда жасады мен он екі курсынан өттім екі ота жасалды қыркүйек айында компьютерлік томографиядан өттім онда теріс динамика анықталды дәрігерлердің кеңесі жиналды онда олар абраксанмен емдеудің жаңа курсын тағайындады бұл препарат қазақстанда тіркелмеген адамдар бұл емдеуді тек өз қаражатымен жасай алады кристина өзі инстаграмда абраксан препаратын белсенді түрде іздеді дәрі дәрмегі қалған бір бой жеткен табылып алғашында екі курс жеткілікті болды және емдеу уақытында басталды абраксан мәскеу дәріханасында 50 мың рубль тұрады химиятерапия курсына 6 құты қажет біздің ақшамызға бұл 1 миллион сегіз жүз мың теңгені құрайды сказали что когда дәрігерлер маған айтқан мұндай ауру сізді дейін дегенде сіз бір екі ай емделумен өмір сүре аласыз бірақ оң статистика бар мұндай диагнозы бар адамдар бес алты жыл өмір сүреді мұның бәрі денеге химия және науқастың психологиялық көңіл күйіне байланысты осындай диагнозбен бір жылдан астам өмір сүрген адамдарды бақытты деп санай аламыз мен қазір аурудың қаншалықты қауіпті екенін түсінемін ұйқы безінің қатерлі ісігіне қатысты статистика алаңдатарлық көрсеткіште бірақ кристина аурумен күреседі және үмітін жоғалтпайды большое спасибо всем кто уже поддержал и кім қазірдің өзінде бізді қолдады және үлкен көмек көрсетті барлықтарыңызға үлкен рахмет біз емделуге ақшаның жартысынан көбін жинадық бірақ бұл кезеңде сома өте үлкен және біз оны жинай алмаймыз тағы да көп рахмет мен жақсы адамдар бар деп сенемін жақсылық әрқашан жақсылықпен оралады қазіргі уақытта кристинаның туыстары мен достары соманың көп бөлігін жинады 1 миллион 602 жүз тенге теңге қалды препарат қазан айының соңына дейін жетеді емдеуді уақытында бастау үшін кристинаның уақыты өте аз арман қазбекұлы айша үйсенбекова шалқар алтынбеков николай шевелев бесінші арна